сіздің денеңіз күн жылынғанда терлеуі мүмкін және сіздің денеңіздің салқындау үшін яғни өзін ыстықтан сақтау үшін терлейтінін білетін де шығарсыз бірақ не себепті олай болатындығын яғни қалай болатынын түсінсеңіз таң қалатын едіңіз оның жауабы қарапайым сіздің денеңізді салқындатуға мүмкіндік беретін химиялық әрі физикалық құбылыс буландырғыш салқындату деп аталады буландырғыш салқындату шынымен де тер тамшыларының булануы сіздің қолыңызды салқындатады қалайша бұл орын алатынын елестетіп көрейікші мысалы мынау сіздің қолыңыз болсын оның тер тамшылары бар қоршаған орта ыстық болсын делік біз мына жердегі тер тамшысын үлкейтетін болсақ тердің су молекулаларынан яғни H2O-дан тұратынын көреміз қазір бір нәрсенің температурасы жайлы айтқанда біз орташа кинетикалық энергия туралы айтатын боламыз жеке молекулалардың кинетикалық энергиялары әртүрлі болады олар әртүрлі жолдармен қозғалып әртүрлі жолдармен импульс өткізіп жүр осылайша елестетіп қарасақ мынаның кинетикалық энергиясы жоғары болуы мүмкін ол мына бағытта қозғалып барады ал мына біреуінің кинетикалық энергиясы аз болуы мүмкін және ол мына бағытта қозғалып барады ал мынаның кинетикалық энергиясы орташа және ол мына бағытта қозғалып бара жатыр мына бағытта қозғалып бара жатқанның кинетикалық энергиясы тым жоғары болуы мүмкін сонымен су молекулаларындағы жартылай теріс ұшы мен жартылай оң ұштары арасындағы сутектік байланыстар туралы осыған дейін айтқан болатынбыз осы сутектік байланыстың арқасында көрсеткенімдей ағылып қозғалып жүргендер сұйықтық ретінде дәлірек айтсақ су ретінде сақталып тұрады суға когезия қасиетін беріп тұрған осы сутектік байланыстар болып табылады біз тіпті бөлме температурасында болып орташа кинетикалық энергия қатты ыстық болмаса да кейбір жеке молекулалардың кинетикалық энергиясы өте жоғары болуы мүмкін егер олар су бетіне жақын болса көрші молекулалармен сутектік байланыстарды бұзуға кинетикалық энергиясы жетсе атмосфералық қысымды жеңіп өте алса газ күйіне оңай айнала алады яғни босап шығуы жеткілікті сутектік байланыстан ажыраған молекуланы басқа молекулалар артқа тартып ала алмайды мына бөлік босап шығып газ күйіне өзгеріп атмосфераға ене алады оның басқа молекулаларынан алшақ болатындығы соншалық ол енді сутектік байланыс түзбейді сонымен буландыру арқылы немесе булану процесі арқылы не болып жатыр мұндағы кейбір кинетикалық энергиясы өте жоғары бөлшектер су тектік байланыстан құтыла алады делік сонда ол орташа кинетикалық энергияға қалай әсер етеді әрине жоғарғы энергиядағы молекулалар босап шыққандықтан орташа кинетикалық энергия азаяды басқаша айтқанда температура төмендейді сіздің температураңыз төмендейді жоғарғы кинетикалық энергиясы бар молекулалар буға өзгергендіктен мына ортада жалпы кинетикалық энергия азаяды бізде қалғаны сонда төмен және орташа кинетикалық энергия ғана енді сіз қалайша бұл менің қолымды суытады деп сұрайсыз сіздің қолыңыз да молекулалардан тұрады мысалы мынау сіздің қолыңыздың үстіңгі бөлігі болсын ал мыналар қандай да бір кинетикалық энергиясы бар молекулалар олар пішіні қатты күйде және молекулалар бір орында дірілдеп тұрады олар былай дірілдеп тұрады салып қояйын және бір бірімен өздігінше байланысқан мен молекулалардың түрлері туралы тереңірек айтпаймын мен осы жерге енді көк түспен су молекулаларын саламын бұл H2O болсын әрқайсысы H2O молекуласы оларда су тектік байланыс бар және араларындағы кинетикалық энергия шамасы аз делік бір молекула су тектік байланысты бұзып буға өзгеріп кетті десек болады бұл дегеніміз температура бұл ортада төмен осы сәтте сіздің ағзаңыздағы бірнеше жағдайлардың арасында денеңіздің молекулалары қызып жатыр делік олар қызғаннан соң дірілдеп мұна су молекулаларына соғылу қажет ал бұл дегеніміз су молекулаларының кинетикалық энергиясы артады алдында айтып өткеніміздей кинетикалық энергиясы тым жоғарылар сутектік байланыстан ажырап босап шығады сонымен бұл туралы ойлаудың бір жолы ол судың жеке молекулаларының буланып босап шығуы үшін барлық жылудың қолданылатынын білу керек сіздің денеңізден кеткен жылу денеңізді суытуға мүмкіндік береді жылу шыққан кезде денеңізде салқында орын алады сонымен буландырғыш салқындату осылайша жұмыс істейді